Ассалаумағалейкум. Қаны таза, қаймағы бұзылмаған қазақ елі. Өздеріңіз біліп естіп отқандай, елімізде қандай жағдай болып жатқанын білесіздер. 27 ақпанда Нұр Отан партиясының съезі өтілуде. Оған еліміздің бүкіл облысы митингке шығуда. Еліміздің митингке шығып, үкіметтен талап ету неде? Елбасымыздың және үкіметтің орнын босатып, орнына халықтың дінін, қазақтың тілін құрметтеп, қазаққа шынайы жанашытын Дінмұхаммед Қонаев атамыз секілді шынайы келбетті үкімет басшылығын орналастыру. 30 жыл болды үкімет тәуелсіздік ел болғанымызға. 30-ында орда ұзбасаң, 40-ында қараспайсың деген қазақ. Міне, жегеннің аузында ұстағанның қолында кетіп жатыр. Етек жиып бес жиятын кез келді, бауырларым. Соның ішінде атап өтейін, осы елде қазақ жерінде өмір сүріп күн көріп жатқан өзге ұлт өкілдерін айтармын. Атап айтайын, түрік, күрді, қырғыз, өзбек, ұйғыр, дүнган және аталмай кеткен басқа ұлт өкілдері, сіздер де қазақпен бірге, жанайқайымен бірге шығып үкіметке өз биліктеріңізді, өз ойларыңызды айтуға міндеттісіздер, себебі сіздер Қазақстан мемлекетінің азаматтық құқығын алған азаматтарсыздар. Осы күнге дейін қазақтың көрген қорлығы аз емес. Сендер де шығуларың керек, ол міндетті. Және ерекше айтып өтетін мына Жамбыл облысының ағайындарыма, өзінің бауырларыма айналайындар. Жер сатылымы болып жатыр. Батыс Қазақстан шығып жатыр. Шығыс Қазақстан шығып жатыр. Тек Жамбыл облысының үні шықпады. Неге? Тарихқа, аты аңызға әйгілі ұлы Жібек жолы елі бола тұрып, біздің Тараздан бас көтеретін бір адамның болмағаны ма сонда? Қайдасыңдар? Неге жатсыңдар көрпенің астына жамыл? Шығыңдар. Менің негізгі айтайын дегенім, ақылды билік халықтың жанын айқайымен күреседі, ақымақ билік халықпен күреседі дейді. Бүгінгі үкімет халықпен күресіп отыр, көздеріңіз жетіп жатыр. Менің айтарым орын қызметкерлеріне, сіздер осы қызметке орналасар алдында ант ішкен шығасыздар. Осы Қазақстан Республикасының мемлекетіне адал қызмет етем деп. Жарайды, ол сіздердің міндеттеріңіз, ол сіздердің анттарыңыз, оған ешқандай қарсылығымыз жоқ. Бірақ шындыққа да көз ашу керек, қанша орган болсаңыздар да. Ертең қара қытай қаптап, қыздарыңызды зорлап, балаларыңызды қол қылған кезде ішкен анттарыңыз қайда кетеді? Сондықтан бір ауыз ескеріңіздер. Жамбыл облысының тұрғындары, шығайық, көтерілейік, бір ауыздан болайық. Бірлік болмай, тірлік болмайды ешқашан. Бізде араб мемлекет сияқты еркін өмір сүруге бай ел болуға біз міндеттіміз. Оған біздің жер байлығымыз жетеді. Ешкімнің оған күмәні жоқ. Бірақ мынау жеп атқан жемқорлар солардың бәрін құртып жатқан. Күндерін көре алмай жатқандар. Баратын жеріне бара алмай, емдеріне емделе алмай жатқан, жартылай өліп жатқан адамдарымыз қаншама? Оның бірін айтады, бірін айтпайды. Телеарнаның бәрін көзін жапқан, шындықты айтатын ештеңе жоқ. Осыны айтсын деп осы YouTube-та да шығарған шығар, оған да шүкір. Бірімізді көтеріп, бірімізді қолдайық. Жатпаңыздар үйде, құрдан құры. Мен түсінер едім, жағдайларыңыз керемет болып жатса, тараздықтар, айлықтарыңыз 400 мың, 500 мың болып жатса, баратын жерлеріңізге барып, жететін жерлеріңізге жетіп жатсаңыздар, мен ешқандай әңгіме айта алмас едім. Түктеріңіз жоқ, немене жатсыздар үйде? Шығайық бәріміз бірлікке. Сіздер мен үшін шықпай қойыңыздар. Ертеңіңіз үшін, ертең ұрпағыңыз үшін, келешегіңіз үшін, ертеңгі артта қалған жеріңіз үшін, ата бабамыздың бізге аманат еткен жерін қорғау біздің міндетіміз. Соны ұмытпаңыз. Айналайындар, шығайық 27-ні съезде. Бүгін өзіміздің халық ретінде бірлік болмай тірлік жоқ. Бір адам, бір адамның шаны шықпас дейді. Осы күнге бауырым Мұрат, мына қазақ халқына, қазақ еліне, осы елдің азаматы ретінде сенің өзің айтарың бар ма? Айтшы, бауырым. Ассалаумағалейкум халқым, қазақ елім. Мына қанат бауырым айтып отқан жанайқайы, ол бәріміздің жанайқайымыз. Ол мен де жанайқайым, бүкіл қазақ елінің, бүкіл қазақ Қазақстан еліне тұрып жатқан өзге ұлттарға ол бәріміздің жанайқайымыз, бәріміз бірдей атсалысуымызға міндеттіміз.
Өйткені біз қазақ елінің тұрғынымыз. Мынау есті отсыздар, көріп отсыздар. Астанада болған соңғы жағдайы мынау. Бес нәрестеміз кетіп отыр өмірден. Ол кімнің кінәсі? Өкіметтің кінәсі. Өкімет соларға неге жағдай жасамайды? Неге анасы түн ішінде баласын тастап жұмыста кету керек? Жоқтықтан. Қалай бізде жоқ болу керек? Бізде бүкіл элементтің, Менделеевтің элементтің бүкілі бар. Мұнайымыз бар. Тұзымыз бар. Көміріміз бар. Газымыз бар. Құдайға шүкір, бәрі бар. Неге біз сондай мұқтаж болу керекпіз? Ол кімнің допущениесі? Өкіметтің. Сол үшін халқым мына қанат бауырым сияқты жанайқай айтып отқан бауырларымыз көп. Бәріне қосылам, бәрін қолдайым. Мына Жамбыл облысы Тараз қаласының тумасы ретінде Жамбыл облысының халықтарына, бүкіл Қазақстан халқына айтарым, 27 ақпанда болатын митингке бәріміз бірауыздан атсалысып шығайық.